Ертіс өңірінде егін ору науқаны басталды. Облыстың Железинка ауданында биыл астық бітік шықты. Бидай гектарына 14-15, кей алқаптарда 18 центнерден түсіп жатыр. Мамандар мұны ауа райының шайлы болуымен байланыстырады. Ендігі мақсат астықты асырапсыз жинап қамбаға құйу. Астықты өңір үшін күздің қарбаласы енді басталды. Егінге орақ түскелі бүгін 5-ші күн. Әзірге ауа-райы жайлы болып тұр. Егіс алқаптарындағы жұмыс 2 ауысымда жүріп жатыр. Аудандағы ең ірі астық өсіретін мына шаруа қожалығы биыл 17 мың гектар жерге бидай салыпты. Бүгінгі таңда 2300 гектар жердің егіні орылып, 4726 тонна астық бастырылған. Біз жұмысты мейлінше жылдан бітіруге тырысамыз. Ең бастысы, күн ашық болса екен деп тілейміз. Менің комбайным жаңа, жылдамдығы да, өнімділігі де жоғары. Астықтың орташа шығымдылығы гектарына 14-15 центнерден келіп отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда әрине көп. Биылғы астықтың сапасы да жоғары. Арнайы сараптама қамырлылығы 28-32% көрсетіп отыр. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Егіннің бітік шығуы диқандардың қарызын дер кезінде өтеп, техникалық паркты жаңартып, жер өңдеу жұмыстарын уақытында жүргізуге сеп болады. Мамандар астықты қабылдау бағасының әлі белгіленбегенін айтады. Бірақ оған диқан қауымы алаңдап отырған жоқ. Өйткені сапалы өнімге қашанда сұраныс жоғары болады. Аудан биыл жалпы көлемі 105 мың гектар алқапқа астық салған. Картоп пен көкөністің де түсімі мол. Картоп өсіретін шаруашылық шамамен 12-13 мың тонна өнім алуды межелеп отыр. Биыл біз картоптан гектарына 300-350 центнерден өнім алып жатырмыз. Картоптың 5 түрін өсіреміз. Негізінен неміс және голландық сұрыптарға басымдық береміз. Қазір өнімді оңтүстік өңірлерден келіп әкетіп жатыр. Бұл шаруашылық өткен жылы бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына қатысып 2 миллиард теңге көлемінде несие алған. Мемлекеттің көмегімен суармалы егіс алқаптарын ұлғайтып, жаңа электр желісін тартты. Жаңбырлатып суаратын бірнеше қондырғы орнатқан. Көкөніс сақтайтын қоймасы да бар. Ал науқанды ұйымшылдықпен өткізуге жергілікті халық көмекке келді. Жалпы аудан бойынша күзгі жиын-терім 125 шаруашылықта жүріп жатыр. Қарлығаш Қасиетова, Алексей Мельницкий, Марат Игіліков, хабар 24, Павлодар облысынан.